Қарыл кеш қымбатты көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, тізгінде Рүстем Қайратұлы. Жұма күнге келіп түскен ақпарат легімен таныс болыңыздар, қазір көретіндеріңіз. Азық түлік қауіпсіздігі бас назарда. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау мамандары сауда орындарында рейд өткізді. Ішкілікке салынып, баласына қарамайтын әйелдер, отбасында ойран салатын еркектер көбейген. Полиция қызметкерлері берекесіз отбасыларды аралады. Аягөздік 10 сынып оқушысы Айгерім Ержанқызы автоматтандырылған инкубатор ойлап тапты. Оның көмегімен бөдене балапандарын шығаруға болады. Әлеуметтік сала үнемі мемлекет қолдауына ие. Осал топтың жағдайын жасау бағытындағы жұмыстар алға жылжып келеді. Жаңадан қабылданған әлеуметтік кодексте салаға тың серпін әкелді. Халықты жұмыспен қамту, әлеуметтік жағынан қолдау туралы аймақтық коммуникациялар орталығында баспасөз мәслихаты өтті. Әлеуметтік тұрғыдан осал топтағы азаматтарға кешенді түрде қолдау көрсету үшін әлеуметтік кодекс қабылданды. Жалпы қала бойынша 14 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 5 мыңға жуығы арнайы құрал жабдықтармен тегін қамтылған. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арнайы орталықтар ашылуда. Жалғыз басты қарияларда мемлекет қамқорлығында. Қалада мыңнан астам жалғыз тұратын қарт адамдар әлеуметтік жұмысшылармен қамтамасыз етілген. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы жұмыспен қамтуға да тоқталды. Абай облысы құрылғалы жаңа жұмыс орындары көбеюде. Қазіргі таңда ресми тіркелген жұмыссыздар саны 3000 адамнан асады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда әлде қайда аз. Қазіргі таңда мына облыс боп құрылғалы қаламызда көп жұмыс орындары ашылып отыр. Қазіргі таңда жастар практикасымен мысалы жұмысқа кіру қазіргі таңда жеңіл, өйткені мемлекеттік органдардың көп ашылуына байланысты жастарға жұмыс табу қазір бұрынға қарағанда өте жеңіл. Қазіргі таңда өздеріңіз байқасаңыздар, әкімнің ресми сайтына кірсеңіздер де, облыс әкімінің ресми сайттарына кірсеңіздер, бос орындар вакансиялары өте көп. Одан бөлек қаламызда кәсіпорындарда да өте көп вакансиялар бар. Әрдайым мәнсап орталығы бізде жәрмеңкелер өткізіп отырады. Сол жәрмеңкеде жұмыссыздар келіп өздерінің дипломдарына байланысты, мамандығына байланысты жұмысқа қабылдана алады. 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан Республикасы әлеуметтік кодексінің қолданысқа енгізілуіне байланысты мансап орталығы еңбек мобильділігі орталығының филиалы ретінде өз қызметін атқарып келеді. Бүгінде бұл орталық жұмыс берушілермен белсенді жұмыс жасайды. Оларға қызметкерлерді табуға, оқытуды ұйымдастыруға және әлеуметтік жұмыс орындарын құруға субсидия бөлуге көмек көрсетеді. Ал халықтың түрлі топтарын жұмысқа орналастыру үшін бірінші жұмыс орны, ұрпақтар келісім шарты, күміс жас, жастар практикасы және бастау бизнес бағдарламалары қарастырылған. Енді 2023 жылға келсек, бізге 8906 адам бізге жүгінген болатын өтініш білдіріп. Сол 8906 адамның 5877 адамы белсенді шаралармен қамтылды. Айта өтсек, мансап орталығына келген жұмыссыздар оқу оқимыз деген адамдар жоспар бойынша 81 болса, біз 84 адамын оқуға жібердік. Сол 84 адам өздеріне мына аспаз, слесарь, ауыл шаруашылығы өндірісінің тракторист дейміз ғой, машинисі, сондай электрогаз бен дәнекерлеуші, осындай мамандықтар бойынша 84 адам білім алып өздеріне сертификат алды. Ал жыл басынан бастап Семей қаласының мансап орталығына бос жұмыс орындарын іздеп 917 адам жүгінген. Бүгінде олардың 145-і жұмысқа орналастырылды. Сондай-ақ бірінші жұмыс орны жобасы оқу орындарының еңбек тәжірибесі жоқ 35 жасқа дейінгі түлектер үшін уақытша жұмыс орнын алуға мүмкіндік береді. Жоба 18 айға созылады. Содан кейін кем дегенде 12 айға тұрақты жұмыс ұсынылады. Белгіленген төлем құны 103500 теңге. Жоба аясында өткен жылы 106 жас маман жұмысқа орналасты. Аслан Ертіспаев, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы. Тағамның сапасына қатысты өндірілген күні өзге де талаптар бар. Сауда орындары оны қаншалықты сақтап отыр. Бүгін мамандар қала базарларында азық-түлік қауіпсіздігі жайлы акция өткізді.
Семей қаласындағы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасы тұрғындардың санитарлық-эпидемиологиялық сауаттылығын қамтамасыз етуді іске асыру аясында базарларда акция ұйымдастырды. Ол шара азық-түлік қауіпсіздігі тамақ өнімдерін таңбалау тақырыбына арналды. Акцияға техникалық реттеу және метрология департаменті мен ұлттық сараптама орталығының зертхана мамандары да қатысты. Мамандарға қойылған сұрақтардың басым көбі тауарлардың мерзімі, таңбалау, көкөніс пен жемістегі нитраттардың құрамы туралы болды. Сонымен қатар мамандар азық-түлік сатываларда неге ерекше мән беру керектігіне тоқталды. Необходимо обязательно при покупке. Тауарды сатып алу кезінде таңбалауға ерекше назар аудару керек, өйткені ол өнім туралы толық ақпарат береді. Таңбалау мемлекеттік және орыс тілінде болуы қажет. Заңды мекен жайы, құрамы, өнімді сақтау мерзімі міндетті түрде жазылуы керек. Себебі соңғы уақытта бізге өнімнің таңбаланбағандығы мен мерзімі өткен тауарлар туралы шағымдар жиі келіп тұрады. Егер сіз осындай жағдайға тап болсаңыз, онда Семей қаласының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасына хабарлаңыз. Акция кезінде базардағы өнімдерге химиялық талдау жасау арқылы олардың мерзімін байқады. Ет тағамдары мен ет қосылған тамақтарды тексереміз. Бұның ішінде біз жаңағы еті пісті ма, жаркасы қалай өтті, жарені ма, не жарені ма, соны арқылы тексереміз. Яғни бізде өзіміздің лабораториядан бензетилен бумажкамен, пеликспен тексереміз. Яғни түсі өзгеріп жатса, онда ол дұрыс еті піспеген, жаркасы дұрыс өтпеген деген сияқты. Ал сүт өнімдерінде бізде жаңағы натрий ОХ-пен не істейміз, тексереміз. Цветі жаңағы розовый болып не қалу керек, ақшыл розовый болып. Егер де түсі өзгермей, жаңағы басқандай сұр цвет болып, сондай болып кете, онда ол жаңағы сүтіміз қышқыл деген сөз. Сонымен қатар метрология қызметі сауда орындарындағы таразыларды тексерді. Что касается именно пищевой продукции, в основном магазин. Азық-түлік өнімдеріне келетін болсақ, негізінен әр дүкенде таразы бар. Олар тексеріліп, өлшем бірлікті қамтамасыз етудің бірыңғай тізіміне енгізілуі керек. Тексеріс белгілі бір тексеру аралықтарында жүргізіледі. Бұл сатып алушылардың таразыдан артық немесе кем төлеуінің алдын алады. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілдері тұтынушылардан өнімнің сақталу шарттары мен таңбалауына назар аударуды сұрайды. Қандай да бір ережеге сай келмейтін жайттар болса, жауапты ведомствоға хабарлау қажет. Мадижана Мұратова, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінде тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыс жөніндегі командирлердің орынбасарлық институтының құрылғанына 31 жыл. Бұл шараға орай қаламызда салтанатты шара ұйымдастырылды. Жиында әскери кәсібилігі мен ерлігімен танылған қызметкерлерге арнайы марапат ұсынылды. жылы 19 қаңтарда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінде тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыс жөніндегі командирлердің орынбасарлары институтын құру туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына қол қойылды. Мерекеге орай қалалық шығыс өңірлік қолбасшылығының базасында оқу-әдістемелік жиындар, ғылыми тәжірибелік конференция, салтанатты шара ұйымдастырылды. 30 жыл біз осы өзіміздің тәуелсіз Қазақстанымызбен қабаттас қадам басып үлкен ұжым ретінде өзіміздің үлесімізді қосып келе жатырмыз. Өсіп, дамып, деңгей дәрежемізді күнделікті жұмыспен, тамақты жұмыспен көрсетіп келе жатырмыз. Әрине, 30 жылдың ішінде үлкен өзгерістер болды, атауы да өзгерді, бірақ жалпы оның мәні, мәтіні, мақсаты біздің қызмет ешқашан өзгерген емес. Жиында қарулы күштер түрлері бас қолбасшыларының орынбасарлары, қорғаныс істер жөніндегі департаменттер, әскери оқу орындары, тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі тұрақты жауынгерлік әзірліктегі әскери бөлімдер бастықтары, сонымен қатар Абай өңірлік гарнизоны әскери бөлімдері мен мекемелердің офицер тәрбиешілері қатысты. Әскери кәсібилігі мен ерлігімен танылған қызметкерлерге арнайы марапат ұсынылды. Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің бұйрығымен ел қорғаны медалін алып жатырмын. Бұл маған үлкен қуаныш, үлкен жетістік. Мәртебе мен үшін, мен әрине мен еңбегімді елеп, осында жұмысымды, атқарған жұмысымды бағалап жатқан, сонда болашақта да осындай еліміздің қарулы күштерінің
айбын асқақтыға үлкен үлесін қосамын. Жараға қатысқан жас сарбаз сыныбының оқушылары болашақта әскери қызметкер болғылар келетіндігін айтады. Олар бұл отты тәртіпке, ұқыптылыққа, ерлікке тәрбиелейтіндігін атап өтті. Ел қорғаны болу, елге қызмет ету парыз деп біледі. Мен кішкентай кезімнен әскери бағытта оқығым келетін. Сол себепті жас сарбазда оқимын. Жас сарбаздың пайдасы сен тәртіпке тәрбиеледі. Сен ұқыпты боласың. Сол себепті мен жас сарбаз сыныбында оқимын. Сол себепті мен өзімнің ұстазыма, мұғаліме алғыс айтқым келеді. Мұндай танымдық шаралар кәсіби шеберлікті арттыруға, әскери тәрбиешілердің педагогикалық және әдістемелік даярлығын жетілдіруге, жеке құрам арасында әскери тәртіпті нығайту ісінде жүйелі жұмыс атқаруға бағытталған. Аружан Тобек, Азамат Калимбек, Нұран Оразалин, Семей телеарнасы. 2024 жыл Ішкі істер министрлігінде кадр сапасын жақсарту жылы болып жарияланды. Ішкі істер министрі Инстаграм парақшасында өзіне қалай тікелей хабарласуға болатынын айтты. Бұл ретте ел тұрғындарының кері байланысы өте маңызды. Бүгінгі қоғамда әлеуметтік желілер тиімді байланыс құралы екені сөзсіз. Фейсбук және Инстаграм әлеуметтік желілерінде жеке парақшаларымның бар екенін еске саламын деген министр осы парақшалар арқылы өзімен байланысқа шығуға шақырды. Ол халықпен ашық диалог орнатуға әр қашан дайын екенін жеткізген. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінен хабарлады. Зорлық-зомбылық көрсеткендерге жаза күшейді. Кеше республика бойынша тұрмыс алдын алу шарасы басталды. Абай облысы полиция департаментінің қызметкерлері берекесіз отбасыларды аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Дегенмен ішкілікке салынып, баласына қарамайтын әйелдер, отбасында ойран салатын еркектер қоғам дерті. Полиция қызметкерлерімен бірге біз де берекесіз отбасыларды аралап, жаға ұстатарлық көріністердің куәсі болдық. Өмірі ішімдікке тәуелді, ал бала шағасы өз бетімен. Осындай берекесіз отбасылар саны аз емес. Учаскелік инспекторлар есепте тұрған азаматтардың мекен жайларына барып, жағдайларын көрді. Рейд барысында алкогольді ішімдікке салынған адамдармен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жаңа заңнама шеңберінде 2023 жылдың екінші жарты жылдығында тұрмыстық жанжалдар туралы 1800-ден астам өтініш түскен. Оның 92%, яғни 1700-ден астамы бойынша әкімшілік іс қозғалған. Әкімшілік қамауға алынған адамдардың саны екі есеге өсіп отыр. На территории области Абай. Абай облысының аумағында ағымдағы жылдың 15-26 қаңтар аралығында тұрмыс республикалық жедел алдын алу шарасы өтеді. Оның мақсаты қылмыстық жағдайды тұрақтандыру, отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы құқық бұзушылықтарға жол бермеу және әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтың жолын кесу, ана мен баланы қорғау, отбасының қоғамдағы рөлін нығайту. Сондай ақ аталған рейд барысында учаскелік инспекторлар үйді аралап, көмекке мұқтаж, тұрмысы төмен отбасыларды анықтайды. Полиция қызметкерлерінің мәліметінше, негізінен алкогольді ішімдіктерді шамадан артық пайдаланатын адамдар қаланың шеткі аудандарында көп кездеседі. Кезекті рейд кезінде Затон ауданында адам шошырлық жағдайда тұрып жатқан отбасылардың барын көрдік. Кіп-кішкентай екі бала суық әрі лас үйде қараусыз жүр. Аналары ішімдікке сылқия тойып алған. Полиция қызметкерлері кәмелетке толмағандар жөніндегі инспекторларды шақырда. Біз өзімізге белгіленген аудандарды үнемі аралаймыз. Берекесіз отбасыларды тізімде тұрған азаматтарды тексереміз. Сонымен қатар алкогольді сусындарды үнемі пайдаланатын адамдардың отбасыларын бақылауда ұстаймыз. Әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтап, тіркейміз. Маскүнем әйелді уақытша бейімдеу және детоксикация орталығына жіберді. Ал балалар кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырылды. Салауатсыз өмір салтын ұстанып, балаларына дұрыс қарамаған азаматқа қатысты іс бойынша материалдар кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотқа жолданған. Енді ол ата-ана құқығынан айырылуы мүмкін. Рүстем Қайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елімізде отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық жиілеп барады. 2023 жылы Семей қаласында әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 6316 іс қаралды. Бұл туралы Семей қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының төрағасы мәлімдеді. Отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы құқыққа қайшы әрекеттер үшін 1399 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның тек 17-сі әйел, ал қалған 1382-сі ер адам. Бұл көрсеткішке қарап-ақ ер
ер азаматтардың өз күшіне сеніп, тәртіп бұзуға жиі баратындарын аңғаруға болады. Егер азаматтар жеке тұрғын үйде, пәтерде немесе өзге де орындарда басқа жанды балағаттап, еркінен тыс күш көрсетіп, мүлікке залал келтірсе, сонымен қатар отбасы мүшелерінің тыныштығын бұзса, онда әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ол үшін қылмыстық жазаланатын іс-әрекет белгілері болмауы тиіс. Сонымен қатар кодекстің 73-ші бабы 1-ші бөлімі денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бойынша 322 іс қозғалды. Бұл істердің көбею себебі былтырғы жылы заңға өзгеріс енгізіліп, бұрында бұл отбасы тұрмыстық жағдайдағы істер тек қана жәбірленушінің арызы бойынша қозғалатын болатын болса, қазіргі таңда заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес бұл істер жәбірленушінің арызы бар ма жоқтығына қарамай қозғалып, тіркеліп, және де сотта қарастырылып, жаза тағайындалып жатады. Статистикаға жүгінетін болсақ, бізде бастым көпшілігі ол ер азаматтарға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер. Әйел адамдардың санын айтатын болсақ, ол 10%-дан аспайды барлық қаралған істер бойынша. Аягөздік 10-шы сынып оқушысы Айгерім Ержанқызы автоматтандырылған инкубатор ойлап тапты. Оның көмегімен бөдене балапандарын шығаруға болады. Ол болашақта жобаны дамытуды жоспарлап отыр. Ғылымды, техниканы және инновацияларды дамыту елдің бәсекеге қабілеттілігін арттырудың негізгі бағыттарының бірі. Осы ретте мектеп оқушыларының ғылыми жобаларға деген қызығушылығы қуантады. Аягөз ауданындағы көпбейінді мектеп гимназиясының 10-шы сынып оқушысы Айгерім Ержанқызы жетекшісінің көмегімен қарапайым инкубаторға Ардуино бағдарламасын құрып автоматтандырған. Жобаның мақсаты ол қазіргі кездегі Аягөз өңірінде Абай облысында мүлдем дамыған тіптен көрсеткіші өте аз жоқ деуге болатын бөдене құсын дамыту барысында біз дәл осыны инкубаторды құрастырған болатынбыз. Және де адамның көмегісіз қазіргі кезде ештеңеге жарамайтын, іске аспайтын инкубаторды түрлі платформалар арқылы, Ардуино платасы арқылы оны ары қарай дамытып, оны автоматтандыру барысында біз осы жобаны қолға алған болатынбыз. Біз жобаны жасауда бір жыл көлемінде жасаған болатынбыз, толықтай жетілдіріп, түрлі теориялық мәліметтерді жинау, осындай датчиктерді, түрлі платформалар, техникаларды жинау барысында көптеген айларды кетірдік. Жайында бөдене ол өзі жұмыртқасынан жарып шығуға бізде 17 күн кеткен болатын. Инкубатордағы температура мен ылғалдылықты анықтайтын датчик орнатқан, оны ноутбукқа қосу арқылы бақылап отыруға болады. Оқушы алғашқыда инкубаторға 20 жұмыртқа салып, 17 күн бақылаған. Нәтижесінде 5 балапан шығарды. Бөдене ол қазір кезде өте сұранысқа ие құс болып табылады. Оның еті де жұмыртқасы да барлық адам бағзасына өте пайдалы. Оның осы ішіндегі түрлі витаминдер, дәрумендер қазір кезде адам бағзасына өте тапшы. Оның түрлі және де ауруларға ем болатын, толықта зерттеген болатын осы теориялық мәліметтердің барысында осы бөдене құсы ол тауықтан қарағанда 5 есе ол пайдалы екенін анықтадық. Салмағы көлем бойынша қанша есе кішкентай болса да пайдасы жағынан сонша есе көп. Түрлі ауруларға, мысалы қант диабеті, осы қан қысымы және де түрлі аллергиялық шешімі жоқ қазіргі кезде табылмай жатқан ауруларға тапшы болатын, ауруларға себеп болатын барлық жетіспеушілік дәрумендер осы бөдененің ішінде бар екенін толықтай зерттеген болатынбыз. Қазір инкубатор ішінде 50 балапан шығаруға мүмкіндік болса, Айгерім болашақта жетекшісімен бірге 500 жұмыртқа сиятын инкубатор жасауды жоспарлап отыр. Бөдене жұмыртқасы адам ағзасына өте пайдалы болғандықтан Айгерімнің осы істі дамытқысы келеді. Жұлдызай Маратқызы, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы. Елімізде «Дос бол, лайк» республикалық акциясы басталды деп хабарлайды оқу ағарту министрлігі. Шара мектептердегі әлеуметтік эмоциялық ахуалды жақсартуға бағытталған. Акцияның мақсаты ынтымақтастық арқылы оң қарым-қатынастың ең жақсы жолдарын табу және білім беру мекемелерінде достық, қауіпсіз кеңістік құру үшін оқушылар қауымдастығын біріктіру. «Дос бол, лайк» акциясы 2024 жылдың 17 ақпанына дейін жалғасады. «Дос бол, лайк» жобасы балалардың әлеуметтік эмоционалдық дағдыларын дамытып қана қоймай, білім беру ортасында сапалы өзара қарым-қатынас үшін берік негіз қалайды.
Акцияға барлық орта білім беру ұйымдарының бірінші, 11-ші сынып оқушылары, ата-аналар, педагогтер, еріктілер және әлеуметтік серіктестер қатыса алады. Акция аясында шығармашылық ынтымақтастық, шағын зияткерлік академиясы, спорттық достық, шеберлер қаласы, жақсы көңіл-күй, еріктілер және тағы да басқа бағыттар бойынша жүреді. Қазақстан Республикасының аумағында уақытты есептеу тәртібі туралы үкімет қаулысына өзгерістер енгізіледі. 1 наурызда сағат түнгі 12-ден бастап, ел бойынша бірыңғай уақыт белдеуі орнатылады. Сауда және интеграция министрлігінің хабарлауынша, бүкіл ел аумағына 5-ші уақыт белдеуі бекітілді. Абай облысында 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні жергілікті уақытты 1 сағатқа артқа қояды. Қазақстанда бірыңғай уақыт белдеуін орнатуды уақытты есептеу мәселелері жөніндегі жұмыс тобына кірген қазақстандық ғалымдар мен сарапшылар осындай шешімге келген. Бұл туралы семейліктер пікірін білген едік. Жұмысқа шыққандай оң әсер болмаса теріс әсерін көргеміз жоқ, біз көргеміз сол кездегі дүниелерді. 90 жылдар емес, 80 жылдар болды ғой деймін. По-моему. Жұмысқа киімді бізге, біздің регионға. Бір сағат жайырақ болады, бір сағат жайға айтады ғой. Сколько я с кем разговаривал? Мен сөйлескен адамдардың бәрі бұл шешімге қарсы, себебі бұл уақыт белдеуін енгізсе, бұл өмір бойына енгізіледі ғой. Мысалы, біз қазір қараңғыда таң атпай тұрамыз. Сонда бізге одан да ерте тұру керек болады. Бұдан пайда жоқ деп ойлаймын. Мен ше енді былай қарасаң, тиін деп есте ойлаймын. Адамдар үйреніп қалды ғой. Ал шегінеткенге адамдарға, үлкен кісілерге жарайды. Жастар, жас балаларға үйренуге өте қиын деп ойлаймын. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осы, келесте жүздескенше аман сау болыңыздар.